қазір жастар олимпиадалары, махаббат деген жоқ, былай бір-біріне тартылыс жоқ қазір. Тек қана малдық жаңағыдай немеден де қызығушылық бар. Енді сосында қызық жоқ деген адамда бір азарт болу керек қызығатын. Ондай да жоқ. Неге? Жоқ қой ондай. Әйтсе еркек болса домалап кете береді. Иә. Не себепті? Сәпсем ашық. Сосын ба? Еркін. Еркін кетіп отыр. Не айтсаң соған көніп отыр. Болмаса 60-тағы 70-тегі шалдарға барама жас қызды. Қарамаймын соны жан-жағын. Жоқ кете береді. Ар, намыс, ұят, иман бәрі кетті. Осы жерде не кіргенде? Иман керек. Иман. Оны қалай тәрбиелейміз? Оны әке шеше тәрбиелейді, темемен тек тәрбиелей алмаймыз. Оны мынау дін басындағылар жөндеу керек. Олардың өзі қара басып жүр. Мешітте гостиницаға барайық деп айтады, барып алдына дем сап бер деген әйелдерге. Бет жылтыр болса. Олардан не үміт? Сондай болып тұр қазір. Бәрі әбір жіп тұр ғой, бәрі бәрі алжыған уақ болып тұр. Енді қазір сол проблеманы ата жол салт дәстүрмен көтеріп жатыр ғой. Енді бұл тұсымнан келіп жатқан, бұл жай емес, бір күндік емес деген сияқты, бұл уақыты келді деген сөз. Осы туралы әңгіме қозғап, енді бұл маман деген шығар қозғауға. Енді мен жай сізге жай сұрақ қойып жатырмын да, мүмкін біреудің жаңағыдай осы неге оянар деген сияқты. Үлкен маман керек, үлкен, оны білетін адам айту керек. Біздердікі жоба. Жобалар айтып. Біздердікі жоба. Біздер оны жете ар жағын түсінбейміз, бірақ біздердікі жоба, соның өзі біздердің тура келеді. Өйткені мынау тәжірибеміз бар да сондайдан. Сол жағынан аламыз, басқа жағынан біздердікі жөні келеді. Жетік болмағанмен бір 30-40% бар. Шындығы. Енді қазір жастар бала көтере алмай жатқандар көп. Бірақ та оның шешуі бар деп айтады, иә? Ол шешу тегінен адасып қалғандар да оның бәрі тексіз болып қалғандар. Тексіз болғаннан кейін бала көтере алмайды. Оны алдыма тегіне жалғап алу керек, сүңгі жақсылап дем салу керек, бойын тазалау керек те, дем салғанда қамшылап иә дем салу. Оқып бойын тазалау керек. Қазір дем салатын адамдар дайын жоқ қой. Бар ғой, бар, табылады, елші жоқ қой. Сенің көйін барып көтереді. Көтермейтін адам жоқ. Бұл таппайтын қатын жоқ, тұрарын айт дейді. Таппайтын адам, бала таппайтын әйел жоқ. Енді айтады ғой, қазір мысалы тоқал алып берсең, ертең аталар бұрын әйел көтермеген, әйел тастамаған ғой әйелін. Керісінше тоқал алған, одан бірнеше алған, содан үбірлі шүбірлі болып жаңа бәйбішесі бала көтерген. Бұл ол кезде бұрынырақ кезде бұл адамға табиғи сол қажет болып тұрған халық білетін. Қазір намыс көреді ғой ондайды. Қазіргі жастарын түсінбейді, намыс көреді. Ол не намыс көреді, оны өзі түсінбейді ананың. Намыс көріп отырған адамның өзі оны түсінбейді. Ол табиғи керек нәрсе. Ол өлсе өліп кетсін, өлмесе асылық басын, ол табиғи керек. Онсыз өмір жоқ. Алла тағалам соның бәрін әкеп, үйіп бір жерге әкеп бір-біріне жалғастырып қойған. Сол жалғаны керек бір-бірімен ары қарай кете беруге. Оны намысы көрмеу керек. Керек болды ма тоқалап беру? Біреуіміз екеуін, үшеуін әпер тоқалды. Ондай жанұялар бар ғой. Сондай болу керек. Бәрібір соған келеді. Келе жатыр. Өлсе де келеді, намыстанса да келеді, жерге кіріп кетсе де келеді, келді жо соған. Қызғанса да, ашуланса да келеді. Бәрібір келеді, сол келді, ол заман келді міне, тұр қазір. Бұл келе бір көбейе бір. Енді бір қариямен сөйлескенде бұрын кезде тоқал алу болды дегенде ол кісі айтады, әрине бұрын ұлтты адамдарды көбейту керек болды да, аз болды, сондықтан тоқал алған дейді. Мен айтамын, қазір неге алмайды? Қазір енді немере шөберем бар дейді, жаңағы өзі үлкен кісі, соған айтып, сіз аласыз ба? Жоқ дейді, менің немерем шөберем қалай мен аламын дейді. Денсаулығы тура келмей жаңағыдайларға түсіп қалса, алмақты гүл жүгіріп алдына түсіп алады. Алады, бірінші соның өзі алады. Алады, алмайтын, алмауға шамалы жоқ ешкімнің. Оның енді бәрі бірдей сондай жолмен кете бермейді ғой, ішінде алмайтын да болады, алатын да болады, тура келетін де болады, тура келмейтін де болады, тура келмейтіндер ләжік алу керек. Өзіңіз өмір туралы айтып берсеңіз. Менің өмірім, мен бұны әбден көрдім. Иә, соны тәжірибеден айтыңыз. Тәжірибеде мен өзі үйленіп те көрдім,
iki әйелдің басын біріктіріп те көрдім. Қалай болды? Болмады. Болмады. İki әйел алдыңыз ғой, иә? İki әйел, екеуі де жас, екеуін біріктіріп көрдім, бірақ екеуі екі түрлі. Мені олар пәлен деп маған балағатта бе сөгіп атқан жоқ, менің организм кетіп қалды. Менің жолымда болмай қалды. Жол сәпсім жабылып қалды. Жұмысында болмай қалды. Жүсім жаңағының біреуі жаңағыдай екен. Келмейді. Келмейді. Ана жауып тастады. Сонда әйел адам жолды да жабады, денсаулықты да құтқарады. Жолды да жабады, денсаулықты да құтқарады, бәрін істейді. Бұл сондай екен. Облыстың әкімі менің жолдас жігітім маған бір жұмыс тауып беремей қойды. Бір адамға бір жұмыс табылады, қонысбай. Уайым қылма, кеші деді. Үш рет бардым, болмады. Білдім, бияқтан болып тұр ғой. Сүнген бармай қойды, оны дей алтпайыншы қойды. Бұл әйел деген өте апасыны. Бұл қызықпау керек. Өте қызықпау керек. Бірақ жолын тауып, жаңағыда егер жолды тура ата-бабалардың айтқандай тура келсе, онымен махаббат ары қарай жалғасса ол мүмкін, оған мен қосыламын. Ал анандай бәлелерге жолығып қалсаң өлдің. Сосын не істедіңіз? Ажырастым, бәрін жібердім. Бүйтпесең болмайтын болды. Екеуімен де ажырастым. Екеуін де жібердім. Сіз енді емшілікпен айналыстыңыз өзіңіз. Мен емшілікпен айландым. Мен оның бәрін зерттедім, оны көп зерттедім мен. Сонан кейін менің әкем қазіргі әйелімді әкеп берді. Әруағы әкеп берді. Оны сол туралы айтыңыз. Оны айтпай қойыңыз. Аяммен алдыңыз еді. Аяммен алдым. Сонан кейін тоқтап қалдық. Ал енді менің тексеруім бойынша бұл әйелді келмейді маған. Білдіңіз ба? Бірақ бүйтіп тұр. Түсіп кетеді деп, жоғары көтеріліп кетеді, бүйтіп тұр. Бүйтіп кетіп жатқан жоқ, әдемі құлап дейді ол. Енді Құранда айтады ғой, адам бір біріне киім деп. Сонда мынау бір біріне қорғаныста болып тұр ғой, киім болған қорғаныс қой былай. Алла тағала жай жаратпаған ғой. Енді біздің ата бабамыз сондай керемет ғұлама болған ғой. Біз айтамыз, түк білмейді қазақта далада мал бақты деп. Сонда сол кезде олар аяммен бәрін біледі. Аяммен Алланың несімен, қалауымен деген сияқты ғылым мектебі болған ғой сол кезде ал далада. Өте күшті мектеп болған. Әр семьяда болған ондай мектеп. Әр екі семьяның біреуінде анық болған. Ғылым өте күшті болған. Сосында ең ақыр простой мына киіз үйде. Осыны ата-бабамыз ойлап шығарды, киіз үй қылды. Оны киізден істеді. Киіздің қандай құдіреті бар екенін оны өзің біліп алсың. Мына оюлардың қандай құдіреті бар екенін өзің біліп алсың. Бұның бәрі ғылым ғой. Қай орысың, қай ғылымың, қай профессорың соларды біледі, білмейді. Бұның біздің қазақтың бұрыннан о бастан бізде ғылым Алла берген. Алла берген бізге. Бізге адам бермеген, оқып алмаған, Алланың берген ғылымы оның бәрі. Енді біздің неге осы қазақтар Қазақстанда осы мектепті ашпайды? Енді дайын Тоқберген ағамыз бар. Алла берген, хабар алады, осыны жолға қойсақ, зерттесе, профессорларымыз қайда біздің? Академиктеріміз қайда? Ол халықты ойлап атқан біздерде жоғарыда жаңағы несі мәртебесі бар адамдар жоқ. Бұл қазағың болса болсын, болмаса бордай толсын, мен қалтам толса болды деп жүрген адам. Болмаса ол мүфтияттан бастап, соның бәрін тәрбиеге салып, келіп, осымен сұхбаттасып тіріп берген менен, осыны мынаны былай қысақ кетеді, мынаны былай қысақ, ақылдасқа болады ғой. Бірігіп. Ол кісі келу үшін киіну керек, осы өту керек. Ол имансыз да, өзі имансыз қайтып келеді ол, ода бет жоқ келетін. Имандардың біреуінде бет жоқ кеше, анда бір сапар деді ме, біреу телевизорде интервью беріп атын, жеңіл шолақ көйлек. Қалай болса солай аяқ, жалаң аяқ, ода не иман болды. Сөйлесе тілі екі метр, ар жағында іштеме жоқ. Негізсіз. Ол қайтып біледі.
ol ne әңгіме айтып, нені қарқып, қандай совет берілді, қандай ақыл қосылады, қосылмайды. Оның кімін арылдап атқан су далаға кетті, жел тұрды кетті. Оның әңгімесі сондай. Енді қазір уақытта сондай ақпарат келді, ер азаматтар көп ана дүйеге кетті. Енді мынау ол жаңағы әйелдердің жалаңаштаған дандықтарынан ғой. Енді әйелдерге айтып атсаң, көбінесе анау жалаңаш жүрген кемпірлерге 50-ден асқан, 60-тан асқан, 70-ге жақындағандар кәдімгі бізден күледі. Иә. 100 грамм ішет. Ішет. Енді ойлағандарын істеген білмеймін де, өз күнәлері өзінде ғой, бірақ та сол кемпірлер қазір өз шалдарын өлтіріп аттым деп ойламайды ғой. Кеше вокзалда ма, қайерде көрдім мен. Мынаның бәрі ашық, апта шал бар. Ой, вагонда жүрді. А, вагонда жүрді. 60-тың үстіндегі әйел ғой сол. Иә, орыс қой. Мен айтып отырмын. Қазақ. А, мен орысты көрдім. Мен жаңағыдан жаман жиіркенгенде бұрылып кетіп қалдым. Ей, ішім ауырды жаман. Айтпадыңыз ба ештеме? А, дым айтуға шамам келген жоқ, мен көргенде өзім жиіркеніп кеттім. Енді біздің жағдай орыстың маржасы келді. Жаңағыдай нетіп отыр ғой. Мен айтамын, надо одеваться, одеваться десем айтады, я, надо одеваться, одеваться деп жаңа келісіп отыр, өзі кетіп барады. Мен деп қап, мына біздің жағдай тоқтап қанандай қылықтарын көргенде мен де жиіркендім, бұрын мән бермеуші едім. Көшеге шықсаң қазір жылағың келеді. Иә. Айта берсең әңгіме көп қой. Не істейміз енді? Жанашитын адам керек. Қазаққа деген жанашитын адам қазір шықпай жатыр. Бәрінің ойлағаны қу дүние. Дүние адамға, адам дүниеге құл болып кетті. Иә. Yeah. Дүниенің құлы болып кетті адамдар. Шәпсін бұзылды, жаман болып кетті. Білмеймін енді. Аллаға айтарады, басқа ешкім қайтара алмайды. Енді қазір бізді тыңдайтын ер азаматтар бар. 20 шамалас, 60-қа жақындаған асқандар бар. Отыр ғой әлі де. YouTube-тан қарап отырып, жаңадай хабарласып қояды арасында. Кем. Енді ол кісілерде әлі қорқыныш бар ғой. Соларға не айтасыз? Қорқыныш бар, оның үстіне ол ананы тыңдап, дұрыс көріп те жатыр бір жағы. Сол өзінің семьясына, бала шағасына айтамай жатыр. Қорқады. Не істеу керек, қалай айту керек? Айтамайды. Оның үйткен әйелі бар. Е, қойшы өніңді өшір дейді. Үніне өшіреді, отырады. Болды. Оған қарағанда әйелдер батыр сияқтымыз? Әйелдер батыр. Біз айттық істедік. Әйелдер батыр бәз. Өйткені балаларды ойлаймыз ғой біз көбінесе. Әйелдерді көп қолға көрген. Еркек бейшара басына бұрырсаң, мойын салбырап кете береді. Әйел өте апасыны. Әйелдер түзеу керек. Әйел түзерсе біздің мемлекетіміз демде түзеліп кетеді. Енді бұл екі ақ нәрсе керек. Мықты діннен хабары бар патша керек. Ана Түркіменстан шығарды ғой. Өз халқына діни киімдерін киесіңдер болды деді. Бізге сондай патша керек. Бізге де келетін сияқты көп ұзамай. Білмеймін. Бір екі жылда. Білмеймін. Сол келсе нұр үстіне нұр. Сондай келсе ол түзеліп кетеді. Ондай келмесе түзелу қиын. Алла түзетпесе қиын болып қалды. Мен көп жерлерде ерін зайыптың қасында барып бірдемені айтып қалсаң, еріне үйту керек, бүйту керек десең, әйелі еріне қатты бүйтіп ала көзімен қараса, ер үстелдің астына кіріп кетіп жатыр. Байқайсың да? Иә, иә. Сонда не дейсің? Не айтасың оған? Ештеңе айта алмайсың. Қатын дегенді бірінші күннен бастап қамшыма нұру керек деп жағы не қылам. Сіз өзіңізше қалай? Мен ұрудан кетіп қалған. Мен о кешегі жастау заманым болғанда ол басқа әңгіме еді. Менің бұрынғы әйелім менің қабағыммен қараған. Істеген. Бірінші әйеліңіз? Бірінші әйелім. Одан кейін қазір мен істейтін болып қалды. Сіз қабағына қарайсыз? Мен қарайтын болып қалды. Неге? Сондай болып қалды. Күш кетті ме? Күш кетті. Оның айтқан тура болып тұр. Оны жіберіп тағы үйлене салуға ел жұрттан ұят дейсің. Сондай көп қой енді мұндай нәрсе. Тәрбиелеу керек енді. Тәрбиеден кетіп қалды. Болмай ма? Тәрбиеден кетіп қалды. Жақсы. Да, иә, енді осы біздің
әңгімелесіп отырғанымыз. Адам өзі қызық қой, қазір мына қызға бір демен айтсаң, сол сөзді бұл бұрып алып, өз жағын торлап алады да, өзіңе қайтып айтады. Иә. Сондай болып кетті жастар. Болып отыр ондай, иә. Ал сен көне оған әңгіме айтып көр. Әй, сен анаң тәрелкін тура істеп тұрған жоқсың де, сол тәрелкі өзіңе кетті еді. Ана таза болып шығып кетеді. Білдіңіз бе? Әне. Сондай болып тұр. Әйелдердің бәрі сондай болып кетті кезі. Ал енді осымен енді бір не ғана қалды ғой енді. Зираттап, Алладан тілеп, тәуекел. Енді Алла жазса, осы ата жолы көтеріліп атыр ғой. Қыздарға иман берсін дейді. Ең басы осы қыз әйел зат өзіміз өзгерсек, ер азамат ішқа дейді. Сенің жұмысың етеп шығатын әйелдер. Не жұмысың бары дейді. Баламан бірдеме деп атса, ой, ананың баласы да жоқ, сенің жұмысың болмасын бала дейді. Yeah. Сонда әкесі баласына жұмысы болмаса, yeah. Не болған? Әйел билеп жатып, әйелдің айтқанымен кетті. Аллаху акбар, бала да кетті, қыз да кетті. Ал тәрбиелі болған. Әрбір семья сондай кәсіп. Біреулер айтады, мен әйелімді демалуға жібердім, бір ай екі ай демалып көрсін дейді. Мен сондай жігіттерді де көрдім. Дедімді қоя қойдым, арғы ләңгіме айтып бердім. Ол қандай демалыс? Неден демалады? Білмеймін қандай демалыс. Ақылым жетпейді. Мысал үшін деймін де, бір әңгімені айтсам, сен өзіңді зорға шыдайсың. Мына шал бәле болды ғой деп қалуыңға да келеді. Басқа қасыңда қыздар оқушы жақтырмайды. Мен сізді жақтырамын. Сондай уақыт қазір, сондай заман қазір. Жоқ, ол айтқанда да айтатын жерде айтып, ол айтатын да енді дұрыс айту керек қой енді. Осы да дұрыс айту керек қой. Қазір мен көп жерде таяқ жеп соны айтамын деп айтпайтын болдым. Неғып жоқ болып кетпейді деймін. Бүйтейін десем Құдайдан қорқам. Жоқ, біз сол айту білмейтін шығармыз. Біз анандай бір қарағым, ботам деп бір басқа не ұстау керек шығармыз. Мақтап сөйлеу керек. Мақтап сөйлеймін, соның өзі болмайды. Жел шығып кетеді. Мен осы көшеде бұлай көп адамдарды мақтап сөйлеймін ғой, ой, айынан айын деп. Пайда жоқ. Пайда жоқ. Одан қамшымағы жақсылап жондарқыдан салып көп жіберсең, шыңғырып барбанерге құласа, соланы және ауырғаны кейін мойындап кетуі мүмкін, абылай мойындау қиын. Ерегісіп кетпей ме? Ерегісе де қайтады ғой. Ерегісе болса да ерегісе. Болсын, тек еліміз тыныш болсын, иманды болсын. Жастарымыз иманды болсын, осы жақсы қазақ болсын, қазақ. Мен қазақпын деп көкірегін ұрып жүретін жастар болса, мен соған қуанамын. Мен европейспін деп жүргендерден ғой шошимын, мен қазақ болдым, мен қазақтыққа ендім. Қазақтың жаңағы несінің бәрін, ғұрпын, әдет ғұрпын істедім деп жүрген қазақтар болса, мен мақтанамын. Киініп, тақуалық тұстап, сөздер туралап жүретін қыз келіншектер болса, ұл қыздар болса, мен оған қуанамын. Сіз енді ертеден кейіне тақуалықты ертеден ұстанып жүрсіз ғой. Көп болдым. Одан ұтпасаңыз ұтылған жоқсыз ғой. Жоқ, мен ұтылдым бірдеме демеймін. Мен мына сырттағыларыма төңірегімді жөндемей жатырмын ғой. Мен соған өзім өзім қапа боламын. Сізге қарап біреу киінген жоқ па туыстарыңыз? Мынау сенікі дұрыс екен деп айтпайды. Қата дейді бәрі. Қате дейді. Не шал болып қалды? Ол шектенің тірлігі ғой дейді. Шекте деген бір бәлеге кіріп алды ғой қазір. Иә. Ол шектенің тірлігі ғой дейді. Ай, тәдәріңе нәлет ау дедім, онда қазақтың бәрі шекті. Иә. Ата бабаң бәрі шекті, киініп жүрген. Ол бұрынғы заман ғой дейді. Ал түсіндіріп көрмеймін. Бәрі айтатын бір сөз осы айтып тұр. Қайта басқа ұлттар көп күшті, красиво деп біздің артың киімдерің күшті, осылай мен де киер едім деп. Сіздің кәсіп киімдеріңіз әдемі деп айтады. Иә. Қой, бұзып кеттік.